Суға шомылу науқаны 1-ші маусымда басталады. Алайда адамдар қазірден-ақ су айдындарын жағалап сейіл құруда. Өкініштісі сол, суға кеткен 3 адамның өлімі тіркелген. Олардың арасында балықшылар да, демалуға шыққандар да бар. Ақмолалық құтқарушылар алдын алу шараларына байланысты арнайы рейд өткізді. Ақмола облысында демалып балық аулауға арналған 754 су айдыны бар. Суға шомылу науқаны басталмас бұрын төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері демалыс орындарында құтқару посттарын орнатуда. В текущем году уже нами подготовлено. Биыл осындай 30 бекет дайындалды. Құтқару дағдыларын 77 адам меңгерді. Бұл жұмыс әлі де жалғасуда. Кәсіби құтқарушылар Қопа, Зеренді, Шуче және Бурабай сияқты 4 ірі су айдындарында қауіпсіздікке жауапты. Биыл 3-ші жыл қатарынан үлкен Шабақты көлінде маусымдық пост орнатамыз. Бұдан бөлек суға шомылуға тыйым салынған деп жазылған 274 белгі орнатылды. Полиция департаменті қызметкерлерімен бірлесе отырып, бүгінге дейін 200-ден артық рейд жүргізілді. 15 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Хотелось бы предупредить рыболов. Балықшыларға су қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертемін. Міндетті түрде жилет кию қажет. Қайықты теңселтпей, спирттік ішімдіктерді қолданбау керек. Қай су айдынында жүргеніңіз жөнінде жақындарыңызға хабарлап айтқан жөн. Суға шомылу маусымы басталмай жатып, қайғылы оқиғалар тіркелуде. Целиноград, Қорғалжын және Ақкөл аудандарында 3 адам суға кеткен. Уезжаем, как бы на выходных один. Айына бір немесе екі рет демалыс күндері балық аулауға келеміз. Өрт қауіпсіздігім үшін арнайы жилет сатып алғанмын. Өйткені егер қайығым сынып қалса, ол мені құтқармайды. Балық аулап жүргеніме 3 жылдай болды. Қыста мұз қалыңдығы 30 сантиметрден асқанда ғана шығамын. Рейд қорытындысы бойынша құқық бұзушылық фактілері анықталған жоқ. Десе де су айдынындағы қауіпсіздік шараларын естен шығармаған жөн. Ол қарапайым ғана ереже. Халқыма белгілерден әрі аспау, балаларды қадағалау, қараңғыда суға түспеу және ішімдік ішпеу. Айта кетейік, суға шомылу маусымы дәстүрлі түрде жаздың алғашқы күнінен басталады. Бірақ биылғы карантиндік шараларға байланысты әзірге оның нақты уақыты белгіленбеген. Айгүл Мырзағалиқызы, Зарина Дюсекеева, Василий Вережников, Көкше ақпарат.